Коронавирус жұқтырған 500-ден астам медицина қызметкері өтемақы алды. Оларды әрқайсысына 2 миллион теңгеден берілді. Төлемдерді кешіктірмеу үшін ведомстволық комиссия әкімдерге дәрігерлер ұсынған құжаттарды кідіріссіз қарауды тапсырды. Жалпы мұндай төлемді еліміз бойынша 8518 маман алады. Олардың қатарында вирустық пневмония жұқтырған медицина қызметкерлері де бар. Айта кетейін, дәрігерлер COVID-19 немесе вирустық пневмониядан қайтыс болған жағдайда олардың отбасыларына 10 миллион теңгеден төленеді. Алматы.